Instagram at Сәлеметсіздер Bagben ме? Hanum. Менің каналыма қош келдіңіз. Мен сіздерді өзімнің үйде өсіретін гүлдеріммен таныстыратын боламын. Аглонема, хлорофитум гүлі, эпипремиум гүлі. Қандай әдемі, иә? Спатифилиум, черенок. Енді өсіріп бастап жатырмын. Фикус каучуконосный, фикус бенджамина Наташа, фикус Макларен, монстераларым менің череноктан өсірген, кішкене қиындылардан, өсінділерден өсірген. Қандай әдемі. Мынау менің тоже монстераларым. Декабрист гүлі, шефлера гүлі, қандай әдемі. Замиокулькас, драцена, сансеверия, қандай әдемі. Ұзын, кішкентай, жаңағы суретте көрсеткендей кішкентай болды. Эухарис гүлі, қандай әдемі. Ақ гүл болады, аппақ гүл шығарады. Фикус бенджамина пестролистный, өзімше өріп қойдым. Бұйырса, үлкен өрілген ағаш болады деп ниеттенемін. Мынау бегония коралловая, қиып тамырлатып қойдым көбейту үшін. Красула хоббит, кішкентай бөліктен өсірген болатынмын. Бұл өте әдемі болып екі бөлігі менде өсіп тұр. Гузмания, бұны да кішкентай бөліктен өсіргім, бұйырса, гүлдетем деп ойлаймын. Бұл менің гүлдерімнің кішкене бөлігі. Менімен болғандарыңызға рахмет. Менің каналыма жазылыңыздар, менімен бірге болыңыздар.